Жарыстың жүлде қоры 5 миллион тенге қаражат Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қорынан. Дәстүрлі шараның басты мақсаты қазақша күресті одан әрі дамытып, балуан деген атақты кәсіпқой маман деңгейіне жеткізу. Дүбірлі доданың ақтық сынын 29 маусым күні Астана қаласында өткізілмек. Спортшылар үш кезең бойынша бақ сынайды. Алғашқысы ауылдық деңгейде болса, екіншісі аудан көлемінде өтті. Бүгін әр ауданнан келген 22 балуан бос кілемге шықты. Қазақстан барысы жобасының негізгі мақсаты Қазақстан жастарының денсаулығын нығайту, барлығын бұқаралық спортқа тарту. Қазір бүгін осы Ақтөбе қаласында Қазақстан барысының үшінші этапы өтіп атыр кезеңі. Бірінші, екінші кезең бұлар біздің бүкіл селолық округтарда аудан орталығында өтті. Бүгін сол екі кезеңнің жеңімпаздары облыс орталығында жиналып отыр. Аудандарда өткен іріктеу сынына жалпы есебі 100-ге жуық балуан қатысқан болатын. Биылғы іріктеу сындарынан іркілмей келе жатқан мықтылар қатарында ұйымдастырушыларға есімі бейтаныс спортшылардан бөлек. Былтырғы финалда бақ сынаған балуандар да бар. Солардың бірі Жамбыл Жайлыбаев, 33 жастағы жігіт, спорт шебері. Қазақ күресімен 16 жасынан бастап шұғылданады. Мамандығы кардио-реаниматолог. Облыстық жедел жәрдем ауруханасында жұмыс істейді. Адам өміріне араша тұрар дәрігер өз өмірін спортсыз елестете алмайды. Қазақ күресінен спорт шебері атағын сол 2000 жылы Әбіш Кекілбаев турнирінде 70 жылдығында Ақтау қаласында өтті халықаралық турнир. Сода бірінші орын алып, сол спорт шебері атағын алдық. Одан кейін негізі самбо күресімен айналсам, самбо күресінен де спорт шебері атағын алдым. Осы ең бірінші өткен қазақ барысы Ақтөбе облысынан біздер осы 4 балаға қатыстық. Жетістіктеріміз осы қазақ күресінде осы 98-ден бері қатысып айналысып келе жатырмын. Турнир биылда ережесінен жаңылған жоқ. Қазылар алқасы жеңімпаздарды бүк, жамбас, жартылай жеңіс және толық жеңіс сынды ұпайлармен бағалады. Бірінші орынды Мұғалжар ауданының тумасы Нұрсұлтан Иманғали жеңіп алды. Алтын белбеу иегеріне 500 мың теңге көлемінде ақшалай сыйлық ұсынылып отыр. Екінші орын Рүстем Бірбаевқа бұйырды, оған 200 мың теңге ақшалай сыйлық тиесілі. Ал қола жүлде мен 100 мың теңгені Мейрамбек Базылбеков қанағат тұтты. Алғашқы екі орын иегері Қазақстан барыс атағына таласатын болады. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.